Жеңіл салмақ өкілдері өздеріңізге мәлім, жеңіл салмақта жекпе-жектер өте жылдам, соққылар ауыр деп айта алмаймыз, бірақ бұл жерде бір ғана соққы расымен қарсыласты сұлатып тастайтындай екі спортшы қазір барынша расымен жанкүйерлерін осылайша жарқын жеңісімен қуантары сөзсіз. Әсіресе жергілікті Ержан Шапауов қазір барын салуы тиіс. Тағы да міне бұл жерде графикада аздаған қателік, бір жекпе-жек кеш шығып жатқан сияқты. Өйткені біз Таскет және Комилов арасындағы жекпе-жек тамашалап қойдық қой. Енді дәл осы жекпе-жекті міне біздің графикасы ұсынылуда, бірақ сіз бұған мән бермеңіздер. Ең бастысы біздерге айтар ақпаратымыз, қазір Ержан Шапауов және Эмин Хусейнов өз өнерін ортаға салуда. Ержан және Эмин барын салары сөзсіз. Қазір қарсыласын торға тіреп барып, тығырыққа тіреп әбден, бұл жерде бірақ қолы қараусыз қалып қойған секілді, абырой болған кез қазір тейкдаун жасай ма? Күтейік, қарсыласты әлі де тік тұрып тізе бүктіруге тырыса ма? Барлау әрекеттерін жүзеге асырып жатыр екі спортшы да. Эмин Хусейновтың рекорды 9-3-1, 9 жекпе-жектің 9 жекпе-жекті жеңіске жетіп, үшеуінде жеңілген, бір жекпе-жек теңдей аяқталған. Ендеше қазір торға жақын аймақта қарсыласын былайша айтқан кезде әбден тығырыққа тіреп барып шабуыл ұйымдастыруға ниеттенуде Ержан Шапауов. Сонымен қарсылас тейкдаун жасайым деген, алайда қарсы әдісте бұл жерде әзірбайжанды файтер қолы қауіпті аймақта жоқ. Бұл жерде ешқандай ауырту әдісі жүзеге асқан жоқ, бірақ Эмин де сөзсіз бұл жерде тәжірибесі толысқан және орайы келген кезде мен де қара жаяу спортшы емеспін дегендей қарсыластың бір сынаққа алды оң қолын, бірақ абырой болғанда кездесу мерзімінен бұрын аяқталған жоқ. Атап өткенімізді екі спортшы да MMA-де біраз белестерді бағындырған, MMA-ден спорт шеберіне үміткер Ержан Шапауов, бірақ қарсыласынан иә жас, тәжірибесі аздау. Ал оның қарсыласы Эмин Хусейнов болса, MMA-ден Әзірбайжан чемпионы және панкратионнан әлем чемпионы деген атағы бар. Ержан Шапауов, Эмин Хусейнов, біздің отандастарымыздың барлығы да қызыл және шолақ шалбармен өнер көрсетеді. Өздеріңізге де бірден біздің отандастарымызды айқындап алу қиынға соқпайды, бұл сөзсіз. Ендеше бізді алда тағы да бұл жекпе-жектен кейін тағы да тартысқа толы үш бірдей айқас күтіп тұр. Әсіресе Асхат Акимов Тараздың тарланы және ингушетиялық Сайтмагомед Кадзоев арасындағы тартысты жергілікті жанкүйер аса күтіп отырған шығар. Дәл осы жекпе-жекті арнайы келу көруге жиналған жүздеген жанкүйер қазір Тараз аренаны іші лық толды. Санаулы сәттерде біз сіздермен бірге бұл жекпе-жектің де қазір жеңімпазын анықтаймыз. Қатарымызға қосылған көрермен болса, естеріңізге сала кетейік, бұл Алаш Прайд 90 турнирі Тараз арена және бүгін біз сіздермен бірге 10 жекпе-жекті тамашалаймыз. Бұл 7-ші жекпе-жек сіздердің назарларыңызда және бұл жерде ешбір жәнегі тартысты бір місе тұтпай, бір немқұрайлы қарамауымыз жөн. Өйткені әрбір жәнегі жекпе-жекке спортшылар тыңғылықты дайындықпен шыққандығы сөзсіз. Қарсылас қыспаққа алды, қазір дәл осы жердің қылқындыру әдісіне де көтуге болады. Гильотинаға салып көре ме? Жалғас Жұмағұловтың мәнеріндегі қылқындыру әдісін көреміз бе, әлде қазір төрт тағандағы арпалыста спортшылар бір бірінің осалысын тауып көре ме? Бұл жерде отандасымыздың мұрын тұсынан қаны кеткен екен. Мен бір ауыр соққыны көрген жоқпыз, бірақ енді бәсеке барысында бір жанап өткен соққылар болған шығар. Енді спортшылар позициялармен ауысты. Бұл жер қауіпті, бұл жер қауіпті. Өйткені Эминнің панкратиондағы жәнегі
тәжірибесін ұмытпауға тиіспіз. Ал бұл қыспақтан қазір суырылып шыққан біздің отандасымыз және бір соққын жасады. Маунт әзірге жабық және осылайша бірінші раунд аяқталды. Өте шиеленісті өтті. Қазір енді біздің отандасымызға қағаз кем медициналық көмек қажет сияқты. Әсіресе қазір мұрында қан саулап ағып жатқан жоқ, бірақ десе де енді екінші, үшінші раундта бұл кедергі болуы мүмкін. Еркін тыныстауға бірінші кезекте. Бұл жекпе-жектен кейін қазір өз кезегін асыға күтіп отырған Давлатбек Абдукахаров Тараздың өкілі, Калыс Канатов Қырғызстан, 9-шы жұпта Руслан Сариев, Веллингтон Перейра Бразилия және соңғы жұпта атап өткеніміздей Кунг-фу Панда лақабатымен танымал Саид Магомед Кадзоев және Асхат Акимовтар жарыс жолына шығады. Ендеше күтетін шығар. Сонымен Таразға қайтып оралайық. Тараз арена төрінде тартысқа түсіп жатқан біздің отандастарымыз Ержан Шапауов және Эмин Гусейнов. Ал қарсыласты хайкик соққыларымен әбден тығырыққа тіреген сияқты. Я бойында аз кем басымдығы бар, бұл да дұрыс шығар. Жақын және аймақта өнер көрсетіп қарсыластың қақпанына түсіп қалу қауіпті. Сол себепті дәл осындай хайкиктермен тағы да тығырыққа тіреді. Жан-Клод Ван Дамның бірі кикбоксер көркем фильмінде еске түсіп кетті. Міне тек қана алыс аймақта міне фронт кик соққыларымен де қашықтықты ұстап денесі шымыр қарсыласты осылайша қашықтықта ұстаған қауіпсіз де болуы мүмкін шығар. Сонымен тағы да қарсыластың үш тұсына соққы бағытталды. Жоқ, бұл жерде қандай түсініспестік болды. Тоқта деген пәрменнен кейін бірнеше соққы бағытталды, бірақ тіземен жасалған соққы қарсыластың және бүйрек тұсына бағытталды, бауыр тұсына. Қандай шағым айтуда Хусейнов және Шапауов. Енді міне спортшылардың есімдері қалыпқа келтірілді. Біздің назарымыздағы спортшылардың есімдері Ержан Шапауов және Эмин Гусейнов. Тағы да қарсыласты апперкот және Хусейновтың орындауында, бірақ қауіпсіз басты төмен салбыратып қазір лаки панчқа бір үміті болған шығар. Хусейнов енді қарсыласының жәнегі оңай шағылар жаңғақ еместігін түсінген шығар. Жақын аймақта өнер көрсету Хусейнов үшін ұтымды. Тағы да белден төмен соққы бағыттады дейді Әзірбайжаннан келген қонағымыз. Дене тұрқына зер салсаңыздар, бұл шығы еттене жалпы дене бітіміне зер салсаңыздар, кикбокс спортында кабрдегі жарқын жұлдызы болған Майк Замбидиске құсайды. Өзін өзі ұстауы мәнері де, соққыларды бағыттауы да. Ал тейкдаун бұл жерде Хусейнов үшін бұл ұтымда, өйткені атап өткенімізде Панкратион мен ММА-де біраз тәжірибе жинақтаған. Сол себепті қарсыласты және соққыларын төтеп беруден бұрын осылайша жәнегі партерді төрт тағанда осал тұсын тауып көруге ниет сияқты. Қолдарын барынша байлап ұстап, қазір бұл жерде қылқындыруға көшетін мүмкіндігі бар ма? Әзірбайжандық спортшы әзірге қазір шабуылын енді әзірлеп жатқан сияқты. Ал Шапауов қазір бұл қыспақтан суырылып шығуы тиіс. Былайша жүріп алса қазір көп күш жұмсайды және қарсыласы да шабуыл ұйымдастыруға тырысады. Ал қазір өзіне бұл қаншалықты қажет екен кезекті тейкдаун. Тік тұрып соққы бағыттау әлдеқайда ұтымды сияқты біздің отандасымызға. Және қарсыласты тізерлетіп көрді. Алайда бұл жерде төрт тағандағы арпалыста да біраз тәжірибем бар дегендей Шапауов қазір
жоқ қарсыласқа тізгінді ұсынып қойды. Екі спортшы да біраз күш жұмсады. Бізге әзірге екінші раундта қанша уақыт қалғандығы беймәлім болып тұр, өйткені таблодағы және уақыт көрсеткіші жылжымайды, сағат тілі жылжымайды. Сонымен ал акробатикалық элементтерге көшті Шапауов. Тік тұрып алып өнер көрсетуге мүмкіндік берді Гусейнов. Енді бұл мүмкіндікті мүлт жібермеу керек. Функционалдық тұрғыда әзірбайжандық жекпе-жек шебері жақсы дайындықпен шыққандығы көрініп тұр. Шапауов әбден расымен-ақ бар күшін сарпыған сияқты. Тіпті қимылдауына да еш мүмкіндік жоқ. Бір қыспаққа, қақпанға түскен арыстандай қазір. Ал соққыларын жаудыртып жатқан Гусейн тек қана тор құтқарады қазір бұл жерде. Шапауов сол себепті торға жақын аймаққа жақындады. Ал Шапауов енді мүмкіндігін мүлт жібермейтін шығар. Арқа тұсына тұрып алды да қазір соққыларды жаудыртуда. Тағы да бірнеше соққы. Ал акробатикалық кезекті элемент Шапауов. Шапауов ояну қажет бұл жерде. Былайша жүріп алса Ержан, онда екінші раунд әзірбайжандық файтердің еншісіне жазылады. Өйткені қарсыласына қарағанда қазір әзірбайжаннан келген спортшы барынша белсенді. Тағы да тек қана қорғанып жүр, тек қана қорғанудың барамалын іздестіруде. Екі раунд Ержан Шапау үшін оңайға түскен жоқ. Еңбектеп жетті өз аймағына. Енді қазір дәл осы үзілісті ұтымды әсіресе бапкерлер қазір ақыл кеңесін айтуы тиіс. Иә, әбден бар күшін сарпыған сияқты. Тіпті қазір енді үшінші раундқа біздің отандасымыз дайын ба деген сұраққа жауап беру қиындау. Өйткені енді сырт көз сыншы дейміз, функционалдық тұрғында бұл жерде Ержан Шапауовтың қарсыласы қазір тың көрінеді. Емин кезекті рет қарсыласқа деген өзінің құрметін көрсетуде. Бұл да дұрыс шығар, қарсыласқа деген құрмет. Бәсекелестік тек қана 8 бұрыштың ішінде қалуы тиіс. Үшінші раунд, раунд 3. Ардақты ағайын қолдау білдірейік батырымызға. Біздің отандасымыз қызыл шолақ шалбырымен өнер көрсетеді. Оның қарсыласы ақ көк түсті шалбармен, шолақ шалбармен бақсынайды. Сонымен бір шабуыл бәлкім бұл кездесудің тағдырын шешетін шығар. Өйткені дәл осы бір нокаутпен кездесуді аяқтауға қазір Ержан Шапауов ниетті сияқты. Ол қарсыласын бір орақпен орып түскендей соққы бағыттаған, алайда лоу кик нәтижесіз. Фронт кик тек қана бір белсенділікті бір айқындау үшін соққылар жұмсап жатқан сияқты. Ал тағы да соққы қажет. Тағы да шабуыл. Шабуыл жүріп алмау қажет. Бірнеше соққы бағыттады, алайда бұл жерде Тейкдаун. Гусейнов өзіне ұтымды жәнегі позицияға көшті. Қарсыластың жәнегі арқатысына шығып алып соққыларды жаудырта береді. Желке тұстан соққы бағыттауға болмайды. Эмин Гусейновке төреші бұны еске салуда.
Ержан Шапауов шаршаңқы, иә. Көп күш сарпыған сияқты бірінші екінші раундта. Қазірде бір белсенділігімен көзге түсе алмауда. Қарсыласқа тізгін ұстап, сынып тек қана қорғанып жүр. Ал қаншалықты жәнегі Емин Гусейнов осылайша соққы жаудыртып белсенділік танытылады. Бұл сұрақ. Я Ержан Шапауовтың жаттықтырушылары өте дұрыс кеңестерді айтып жатқан сияқты. Бұл қыспақтан шығып шабуылдауға жет. Енді керісінше Ержанның қазір шабуылға шығатын сәті. Тіземен бірнеше соққыны жасады және жанкүйерлер жандана түсті. Тағы да тіземен бұл енді соққылар сырт көзге бәлкім үлкен бір жойқын күшке емес болып көрінер, алайда қаншама комбинациялық және шабуылдарға басындық беруде Муайтайдың қазір бір шабуыл үлгісін паш етуде біздің отандасымыз Ержан Шапауов қарсыласының кеуде тұсынан бас тұсынан да бірнеше соққын бағыттады. Ал Гусейнов кезекті тейкдаун. Жақсы, қарсыласы сәл тепетеңдіктен шығып кеткен сияқты, мүмкіндік бермеуі қажет. Және дәл осы жерде екі спортшыда нағыз бір шоу ұсынуда. Жанкүйерлеріне көп күш сарпыды. Екі спортшыда барын салды бұл жекпе-жекте. Ал қарсыласты әсерлі әдіспен қос шауырын кілемге тигізді. Және бұл жерде Ержанға енді соңғы шабуылмен ұпай еншілеу маңызды. Бұл жерде спортшылар тағы да сөз алмасты, бірақ сөзден іске көшкен дұрыс болатын шығар. Өйткені екінші раунд енді біздің пайымымызша Гусейновтың еншісіне жазылса, онда қазір төрешілер шешім қабылдауда біраз кеңесуге тура келеді. Он секунд. Соңғы соққыны кім жасайды? Иә, осылайша екі спортшы да бүгінгі жекпе-жекте барын салды. Сөзсіз шығып кеткенін де көрдік. Иә, көк бұрыштағы Емин Гусейнов жеңіске жетті. Эмоция, ал енді бұл жекпе-жектен кейін шынайы достар екенін көрсетті. Бір-бірін қолына алды.